Сендер не істеп жүрсіңдер? Не боп қалды? Естігін келіп тұрған сөзді бәрі бір айтпайым. Сонда мен не естігін келіп тұр екен? Ғашық болып қалдың деп ойладың ба? Әдемі екенді айту саған қиын ба? Сонда осын шама уақытын босқа кеткен ме? Юнха, жігіттеріме жақын құрбым сен сенесің ғой. Дәл солай. Мен саған әдемісің деп жүз рет айталамын. Әйтеуір бізді жамандауды қоймайсыңдар. Екеуің бірге жүрсеңдер, үнемі біз туралы жақсы сөз айтпайсыңдар. Бүгінгі жоспарымыз қандай? Жақсы жоспар көп. Екі күн бір түн қыдыратынымыз анық. Билейміз бе? Сенің де билегің келіп тұр ма? Жоқ, мен билегенді ұнатпаймын. Мен де солай. Бірақ жиден қалыспай көңіл көтергім келіп тұр. Сонда осындай жігітпен кездесіп жүрме. Ол қыздың мүлдем есі ауысқан екен. Олар аз уақытта жақын болып кеткен сияқты. Соңғы жол Юнха үйінде қонбаған кезде Чуа Жүнгедің үйінде қонған сияқты. Бұны сақылға қонбайды. Әлгі қосымша жұмысты жай уақыт өткізу үшін істеп жүр екен десем, мұндайға тап боларын кім білген? Мына бәсекеге тұрмайтын адамды енді не істеймін? Екеуі туралы бұқаралық ақпарат көздеріне жайып жіберсек қалай болады? Қалпауыт бай кәсіпкердің қызы қарапайым қызметкерге ғашық болып қалды. Мақаланың тақырыбы осындай болсын. Жақсы. Әкем біліп қойғанға дейін ол екеуін бір-біріне жақсылап байлап қою керек. Кешіріңіз, сіз Чуа Жүнгеді танымайсыз ба? Сіз кім боласыз? Мен Жүнгемен бірге жоғары мектепте оқығанмын, бірақ қазір онымен хабарласа алмай жүрмін. Солай ма? Ол менің ұлым. А, сәлеметсіз бе? Үйге кіріп бірге шай ішіңіз. Жақсы, қарсы болмасаңыз. Қалайша қарсы болайын, ұлымның досысы ғой. Бірақ Жүнге мен қалайша хабарласа алмай жүрсіз. Үйге керек, бәрін кіргенде айтып берем. Мен қазір көлігіме барып келейін. Мынау не? А, дәмдатыңыздар, құрғыл келмейін деп сіздерге сатып алдым. Сіз ұлымның досына ұқсамайсыз. Дұрыс айтасыз. Мен оның досы емеспін. Жүнгиді компанияма жұмысқа шақырайын деген ойым бар, бірақ біріншіден әке шешесімен танысайын деп келдім. Оның жұмыс барысында біздің шаруамыз жоқ. Ұлымыз бәрін өзі шешеді. Сонда да ұлымызды осындай жұмысқа шақырайын деген ниетіңізге рахмет. Оқас жоқ. Шай алыңыз. Бірақ мына сыйлығыңызды мен қабылдай алмаймын. Оның үстіне ұлыма да ұнамай. Жүнге ұсынысыңызды қабылдаса келіңіз. Сол кезде сыйлығыңызды алып келерсіз. Жақсы. Жүнге, мен сені түсіне алмай қойдым. Мен жақсы білетін Жүнге сенсің бе? Әлден басқа адамсың ба? Сен тек қана өзіңді ойлайтын адамсың. Айналаңдағы адамдар да сенің көңіліңді таба біледі. Олай болса, сен қашанда менің жағымда болуың керек емес пе? Сен де мені жақсы білмейді екенсің. Жүнге. Тыңдап тұрмын. Бұл Кежун, Юн Кежун, есіңде ме? Сенің жоғары мектептегі сыныптасыңмын.
Я. Үнемі жүнгімен қабарласып, сенің жағдайыңды біліп тұрам. Мен журналистпін. Саған не керек? Соңғы жол қателік менен кетті. Ақыл тоқтататын жасқа жеттік пі? Бәрін ұмытып, қарым-қатынасымызды қайтадан бастайық. Жақсы. Жүнге маған қызықты экономикалық жаңалықтар тауып береді. Жүнге екеуміз жақсы араласқан соң екеумізді енді жақын болатын шығармыз. Түсіндім. Қолым босаған кезде хабарласам. Енді қайда барамыз? Менің саяжайыма. Жүнге маған қызықты экономикалық жаңалықтар тауып береді. Жүнге екеуміз жақсы араласқан соң екеумізде енді жақын болатын шығармыз. Юнха жайлы жазылған ең бірінші мақалан кім жазғанын анықта. Содан кейін келесі аптадан бастап менің ұялы телефонының нөмірін өзгерді. Байдың қызы. Жүр кеттік. Ананы қара. Суға түсеміз бе? Онсыда су болып кеттім. Онда суға түсе берейік. Айттым ғой, онсыда су болдым. Көмек керек пе? Мұналарды апартасындыр. Жақсы, мен де көмектесейін. Сен ау жағаласып жүреді кезін. Өзіңе қарап ал, өзіңде жағаласып тұрсың. Сіз осы жерде бұрын болған сияқтысы ғой. Иә, жылына бір екі рет келіп тұрам. Кеттік. Қайда жүрсіңдер? Байқа құлақ қаласың. Құламаймын. Маған сенің көмегің қажет жоқ. Жүнге қайда жүр? Маған бер. Сен Юнханың көзқарасын байқадың ба? Менің көзқарасыма не болыпты? Бүгіннен баста басқа қыздарға бұлай істеме. Қараш, ренжіп қалды. Олай емес. Жүнге мырза, бұрын бізге шарап құйып беріп, ыдысымызға тамақ салып берген әрекеттеріңіз қатынап қалған еді. Иә, қатынаған болатын. Онда тұрған несі бар? Несі бар? Сендер қыздарды көңіл көтеретін жақсы жерге апарып қымбат сыйлық алып берсек болды деп ойлайсыңдар. Ал бізге керісінше көңіл бөлуден басқа ештеңе керек емес. Қателесесің, менің таныс қыздарым бағалы сыйлық алып көңіл көтергенін атап. Ол қай таныс қыздарым деп неге айтып тұрсың? Сенің көңіліңді неге ойламайды? Юнха, менің ойымды дәл таптың. Осы күннен бастап төртеуміз бірге ешқайда бармаймыз. Етті мен қуырайын. Мен де етті жақсы қуырам. Әйелдер етті жақсы қуыра алмайды. Жүзім шарабы қайда? Мен алып келген жоқпын. Мен алып келемін. Бірден тіл алып кеткенін бірінші рет көріп тұрмын. Олай болса, Юнхан әлі жақсы білмейсіз. Өзі шарап қайда тұрған біле ме? Шараптың қайда тұрған білесің бе? Жаңа қайда тұрған көрген едім. Жан-жаңа қарап жүретін қыз екенсің. Қайда тұрған білмесем келмес едім. Білесің бе? Ақ жүзім шарабы жоқ па? Бар. Ақ жүзім шарабын ұнатасың ба? Сүйікті жігіттің қасында болғанда ақ жүзім шарабын ішкен дұрыс болар деп ойлаймын. Қызыл шарап ішсең іздері ерніңде қалып қояды. Сүйіктің сонда жүнге болғаны ма? Дәл солай. Жүнгеді расында да қатты ұнатып қалдың ба? Иә. Оған дейін көп жігітпен кездеспеген соң бірден ұнатқан шығарсың. Неге солай ойлайсың? Неге бәрі менің кездескен жігітім болған емес деп ойлайды? Оған дейін басқа жігіттермен кездескенім деп айттым ғой. Жақсы, солай деп ойлайды. Демек жігіттер қалай өзгеріп кететінін де жақсы білетін шығарсың.
Қалай? Бәрін беріп қойма. Не айтып тұрсың? Сенің жүрегіңді айтам. Жүрегіңді толық берме. Мен Жунгиді жақсы көрем. Солай ма? Жақсы көрмесең, онда кездесудің қандай қажеті бар? Сонда қазір өз сезімді алдап жүруім керек пе? Жүр. Сен мен сөйлесіп отырған, мен де ақмақпын. Жүр. Жиге бұны білдіртіп қойма. Нені? Кездесіп жақсы көрген соң міндет түрде үйлену керек. Сонда Жунгиге күйеуге шығайын деген ойың бар ма? Бәрине. Іздеген адамым сол. Бәрі менің көңілімнен шықты. Оны жақсы көремін. Бәрі сен ойлағандай болады деп ойлайсың ба? Сенің қоғамдағы орның қазір мүлдем өзгеріп кетті. Менің естуімше Тежінгүру өзінің беделін көтеру үшін сені қолданбақшы екен ғой. Менің жеке өмірімнің компанияға еш қатысы жоқ. Егер сүйген адаммен бірге болса, өмір сүрудің қандай қажеті бар? Сонда өз беделіңді ойлағың келмей ме? Мысалы, менің ағам жиымен кездесіп жүргенде десе, қуанышында шек болмайтын шығар. Ал егер сен Жунгиге күйеуге шықсаң, әпкелерің қатты қуанары сөзсіз. Біз үшін ең маңызды ол әке-шешенің көңілінен шыға білу. Қандай жағдай болмасын, мен басқалардың сөзіне ермеймін. Мұндай кезде өзімді ерте тәуелсіз сезінуге. Мүмкіндік берген апама алғыс айтамын. Жүнге мұрза, маған сіз ешбір мұны жоқ адамдай көрінесіз. Неге? Незіңіз өте жақсы. Қыз баларға әрдайым көмек көрсетіп жүресіз. Солай ма? Мен өтірік мақтап тұрған сияқтысың. Юн қабілет отбасының қыз екен білгенде қандай сезімде болдыңыз? Шынымды айтсам, мен аздап өкініп қалдым. Екеуміз танысқан кезде қаншама оқиға бастан өтіп, соның бәріне төзе білген Юнханы мен өзім сияқты қарапайым деп ойлаған едім. Ал енді міне ортасы мүлдем бөлек екенін біліп отырмыз. Иә. Чаңсу екеуіңнің қандай жоспарларың бар? Алдағы уақытқа жоспар құрмай кездесіп жүрміз. Ол менімен бірге болашаққа жоспар құра алатындай адам емес. Осының бәрін біліп кездесіп жүрмін. Оның беделі жоғары болса да, сен Чаңсудан көп нәрсеге шаман келетінін ұмытпа. Ұқтың ба? Нені де ойлап жүрсіз бе? Әрине. Рахмет. Әрине, қиялға беріліп ақылға қонбайтын нәрселер дармандап кететін рас. Кейде кинодағыдай бақытты болармыз дегенде ой келеді. Бірақ кейде сол ойларыма өзім күліп неткен ақымақ едім деп ойлаймын. Көп ойланып, басыңды қатыра берме. Қыз бен жігіт бір-бірін шын жақсы көрсе, барлық қиындықтарды жеңіп, шынайы сезімдерін бәріне дәлелдеп көрсетеді. Рахмет. Жақсы адам екеніңізге тағы да көзім жетті. Юнханның қасында сіздей жігіттің барына қуаныштымын. Дайын болған етті апарып қоям. Жақсы. Шарап әкеле жатырмыз. Жүнге екеуіміз кездесіп жүрген қыздарымызды осы жерге алып келіп, бірге көңіл көтереміз деп жоспар құратынбыз. Юнха екеумізді жігіттерімізбен бірге қыдырамыз деп жоспарлайтынбыз. Осылай тез болады деп ойламаппын. Ал қойық. Қызықты жастық шағымыз үшін. Айтайын дегеніңіз осы ғана ма? Мырза, көбірек айтарсыз деп ойласам? Мырза, біз қазір жұмыс істемеспіз ғой. Енді қалай айтам? Иә, маған мырза дегеніңді қоймайсың ба сонда? Екеулерің неге маған тиісіп отырсыңдар? Мырза, мырза, көмектесіңіз. Менің ойымша мырза деп атаған дұрыс емес. Неге көмектеспедіңіз? Болды, жетер енді. Тағы да жылап қалып жүрер. Аға десеңдер де болады. Екеуіңде жастарың кіші аға деп айтыңдар. Опа, аға? Аға дейсі бе? Бір түрлі сияқты. Сен қалай ойлайсың? Сен де мен аға деп атай аласың. Менің үлкен ағам мен Сокен екеуі кезінде жақын болған. Демек екеуміз туыс сияқты жақын болып кеттік. Юнха. Мен аға деп айта алмаймын. Жүр, серуендеп келейік. Уайымдама, Жунге мырза жұбата алады. Тағы да бастадың ба? Сенің мырза деген сөзіңнен басталды бәрі. Жарайды аға, жетер енді. Юнханның ағасы мен жақсы танушы едім. Сол ағасын еске алайық. Енді тек естелік болып қалды. Екеуміз бірге шарап ішейік. Ішуші болма. Сенің жылағаныңды көргім келмейді.
жарай ішпеймін. Ей! Әділет министрлігінен қандай хабар бар? Егер қаза болды деп жариялса, бар не мүлкі мемлекет көтеді екен, оның үстіне көп салық төлеу керек. Иә, солай істеу керек болады. Осы салықтардың кесірінен бәрін Кенженің атына аударамын деп қаншама қиындықтарды басымнан өткізді. Бірақ оның денесі әлде табылған жоқ қой. Егер қаза тап деп жарияламаса, онда жоғалып кеткен деп танылады. Дүние мүлігін ретке келтіру үшін 5 жыл кетеді. Оның компаниясындағы үлесінде жеке мүлігінде өз қалауымызша реттейміз. Мырза, солай істесек те болады. Сонда біздің 5 жыл уақытымыз бар екен ғой. Ал оның мүлігін әзірше кім басқара алады? Соны айтшы маған. Кенжан мырза анасын мұрагерлікте көрсеткендіктен оның дүние мүлігінің басқару құқығы ханымға өтеді. Ханымды көндіріп, басқару құқығын өзіңізге алсаңыз да болады. Солай істеңіз. Онда әзірше шамамыз келетін істерді тындырайық. Жарай ма? Жарайды мырза. Чуэ Жунгидің әке-шешесі жайлы көршілерінің бәрі жақсы пікірде, ақшалары жоқ болса да өте қарапайым. Тіпті бақытты өмір сүруде десе де болады. Әке-шешесіне қарап Чуэ Жунгиді жаман адам емес деп айтуға болады. Көргеннің бәрі алдамшы екенін ұмытпа. Чуэ Жунгидің жұмыста дұшпандар көп. Қазіргі жұмысына директордың жақын дос болғандықтан ғана орналаса алды деп айтады. Егер директор Юмин дүкендер желісінің мұрагері болса, кәсіптің бәрін Чуэ Жунги басқарады дейді. Қазіргі таңда Юн Чанг Судың ең жақын дос болғандықтан жұмысында беделі жоғары. Иә, Юн Чанг Судың досы. Өз алған бетінен қайтпайтын ақылды жігіт екен. Иә. Жоқшылықты көріп өскен соң ақшаның құнын жақсы білетін шығар. Солай болу керек. Юнха бұл жігіт үшін нағыз асыл қазына тай. Юнха бойжеткенге жақын болып жүргені анық. Мен әке-шешесіне есім хатымды қалдырып кеттім. Жақын арада маған хабарласады. Онда бәрі қалай боларын бақылап көрейік. Содан кейін ойланамыз. Соңғы жаңалықтарға сенсек, әкеңіз Кенжинді қаза болды деп жарияламайды. Осылай боларын білген едім. Кенжинге бар дүние мүлікті жазып қойды ғой. Енді қаза тапты деп жарияласа, мұрагерлікті қайта жазу үшін салық төлейді. Әкем ондайға бара қоймас. Мен білетін әкем болса. Апаңыз ағаңыздың дүние мүлкін басқаруға өтініш беретін шығар. Егер Кенжиннің 12% акциясы менің апамның 7% қоссақ, онда 19% шығады. Қалай болғанда да анамды өз жағыма тартып алуым керек. Егер де апам акциялардың бәрінің басын құрайтын болса, әрине жұмысты да өз қалауыммен жүргізетін болады. Біз қастайын ба? Иә. Қазір келіп қалатын шығар. Мырза келді. Келдің бе? Юнха үйде ме? Жоқ, шығып кетті. Біз қастайын болды. Қолыңды жуып отыр. Юнхада Тежен Групптың акциялары жоқ емес пе? Иә, тек Тежен Группа кірмейтін ұсақ компаниялардың акциялары бар. Юнхамен кездесіп жүрген жігітті кішкене қорқытып көр. Түсіндім, мырза. Сөйлесетін шаруа бар. Тыңдап отырмын. Бізді оңаша қалдырыңыз. Мен Кенжинді қаза болды деп жарияламаймын. Дұрыс шешім қабылдадың. Ұлымыз өлді дегенге мен де сенбеймін. Егер қаза болды деп жарияласам, онда артынан қалған мұра мүлігіне салықтым көбейіп кетеді. Жоғалып кетті деп жарияласақ, 5 жыл уақытымыз бар. 5 жылда артынан қалған мұраны өзіміз ретке келтіреміз. Сонымен? Біз Кенжиннің мүлігін басқару үшін өтініш тапсырамыз. Ол үшін сенің көмегің қажет. Маған көмектесесің ғой. Неге үндемей қалдың? Түсіндім. Thank you.
Алло, апа. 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 Е. Мен еге қайтып келе жатырмын. Неге? Сен көрмелерге барғанды ұнатасың ғой. Жинала бер. Қазір сені көрмеге ертіп барамын. Барғым келіп тұрған жоқ. Жоқ, бірге барайық. Үйден шықпай отыра берсең, бәрін ойлап, жылай бересің. Көрмеден шыққан соң жақсылап, кешкі ас ішеміз. Тагу аспаздың тамағын ұнатушы едің ғой. Мейрамханаға тапсырыс беріп қойдым. Жақсы. Үшін біраз уақыт керек екенін білем. Жақтан түспеуім керек екен. Бірге болсақ мүмкін ештеңе болмаушы еді. Жоқ, болмайды. Бұның не? Бәрін ұмытуға көмектесем. Жоқ. Не істеп тұрсың? Юн ханның қасында Жунги мырзаның болғаны қандай жақсы? Иә. Жан Юнха жайлы Юнха Жун журналист жазған екен. Түсінікті. Жунги маған қызықты экономикалық жаңалықтар тауып береді. Жунги екеуміз жақсы араласқан соң екеумізде жақын боламыз. Не болып қалды? Ештеңе. Қосымша қызметкерлерді дүкенде кім басқарады? Біздің менеджер. Ондай жұмыспен бөлімнің бастығы айналыспай ма? Жоқ, Жунги мырза ондай қарласпайды. Олай болса, Жунги екеулерін қалай таныстыңдар? Екеулерін бұрыннан бір-бірін танисыңдар ғой. Оған дейін барлық қызметкерлер аты жөндері жазылған бейджді кеудесіне тағып жүретін. Қазір олай емес пе? Қазір олай істемейміз. Жангин ханы сен қайдан танисың? Сен танымайсың ба? Оны тануым керек пе? Ей! Мен кездесуге барған Тэжин Групптың қызы Жан Юнха. Соны білесің бе? Таң қалмайсың ба? Сұрамайсың ба тіпті? Неге байдың қызы дүкенде қосымша жұмысшы болып жүр деп? Ханшайымның еркелігі шығар. Не жайлы ойланып кеттің? А, жай ештеңе. Менің ойымдағы бар нәрселерді білгің келіп отырады екен. Иә. Бәрін білгім келеді. Ойыңда не болып жатқанның бәрін. Қалайсың? Қолымды жуып келейін. Жер, бірге барайық. Сен бармайсың ба? Жүнге. Иә. Юнха жайлы сұрағым келеді. Сен оны қайдан танисың? Жан Юнханың қарапайым қызметкері мен сәулетті отбасынан шыққан қыз екенін қашан білдің? Екеуміз көліктің ішінде Юнха жайлы сөйлескен кезде, сонда білдің бе? Ол жайлы неге сұрап тұрсың? Жай сенен сұрап білгім келді. Қалайша сен сияқты ақылды жігіт осының бәрін бірден байқамады екен деп. Осы сұрақ мені қайта-қайта мазалай береді. Бұл сұрақ сені аяғасынан емес, ұзақ уақыт мазылап, енді сұрап тұрған сияқтысың ғой. Олай болса, Юнханы танымайым деп, неге өтірік айттың? Ал сен? Сен неге маған айтпадың? Білмеймін. Неге айтпадым екен?
Сенен екі рет сұрадым емес пе? Дұрыс. Ал сен сол бірінші сұрағаныңда бәрін білгенсің. Солай ма? Жарайды. Бірінші рет сұрағанымда сенің ойың басқа жақта болды деп ойлайды. Ал екінші сұрағанда неге жауап бермедің? Маған жақын екеніңді жақсы білем. Мен де сені өзімнің ең жақын досым деп білем. Осының бәрін әдейі істемедім деп сенейін. Алайда бала кезден осындайсың ғой. Солай емес пе? Бұл сөздермен не айтпақшысың? Қанша сыр бергің келмесе де өзіңнен бедел төмен адам жаныңа жақындаса бірден қарым-қатынасқа шектеу қоя бастайсың. Не? Бұрын мінезіңнің осы тұсына көп мән бермеуге тырысқан едім. Ал соңғы кездері жиі көрсете бастаған соң мән бермей қарап тұруға мүмкін емес. Ұқтың ба мені? Солай ма? Сені көңіл арам ойы жоқ екен десем, бәрі керісінше екен ғой. Сонда Юнханың кім екен біліп оған жақындағаның рас қой. Солай болды делік. Бұған неге ашуланып тұрсың? Сен де Юнханың кім екенін біліп кездесуге бардың емес пе? Солай ма? Ол жайлы бәрі білетін. Әркім өз жолын өз таңдайды. Осы жерден маған жала жауап тұрғаның дұрыс емес. Осы арам әрекетіне жауап беруім керек. Осыған дейін маған басқа жағынан көрініп келгеніңді мен кешіре алмаймын. Сен өзің байқағың келетін тұстарды ғана байқадың. Сен нағыз оңбаған адам екенсің. Сонда осы уақытқа дейін мен алдап келгенің бе? Солай ма? Тоқтатыңдар! Сендерге не болған? Бұларың не? Не істеп тұрсыңдар? Бұларың масқара ғой. Бұларың не? Апа, мына сурет Ким Хондың суретшіні кекен. Суреттің аты Төрт Мырза. Әр көріністі тіріде етіп көрсететін суретші нағы шебер. Дұрыс айтасыз. Апа, бірденге мазалап жүрме. Жоқ. Мен ханның кездесіп жүрген жігітінің кім екенін білдіңіз келмей ме? Кездесіп жүрген жігіттерінің бәрімен таныса берем бе? Апа, бұл жолғы жігітіне қатты жақын сияқты. Танысқаныңыз дұрыс болар. Бәлкім ұйымға өзінің сүйген жігітіне тұрмысқа шығар. Әкен екеуіміз бір-бірімізді сүймей үйлендік деп ойлаймысың? Жоқ, мен жас кезімде сенің әкеңді қатты жақсы көрдім. Бақытты жастық шақ тез бітіп, ешбір қызығы жоқ кәрілік неге ұзаққа созылады екен. Бұл өмірдің қатыгез заңдылығы ғой. Әкемнің жақын арада дәрісхананы қайта жөндеп салайын деген ой бар. Жақсы болар еді. Аналар келе жатыр. Хижун.
Сәлем. Бүгін ерте келіпсің ғой. Әрине, мектепке келмегенде қайда барам? Кешенеге. Мұналарға қараш, үнемі өздер мен өздер. Бөлек жүреді. Естуімше, Чаңсудың әкесі дәрісінен қайта салам деп ақша бөлген екен. Осыдан кейін әрине мектепті үздік бітіріп шығады. Қасындағы қыз Хонжин Групп төрағасының қызы Алана жігіт болса, Ульсан компаниясы төрағасының ұлы осындайларға қарап өмірден түңіліп кетем. Бізге жақындамай өздері бөлек жүргендерін қараш. Осыдан кейін қанша оқып тырыссақ та, мыналардың тырнағына да жете алмайтынымызды түсінеміз. Байлар одан сайын байып, кедейлер одан бетер кедей болады. Өмірін еткен әділетсіз. Жүнге, мен уайымдап отырмын. Уайымдайтын ештеңе жоқ. Ер адамдар достығында мұндай жиі болып тұрады. Уайымдама. Жарайды. Жақсы серуен дедік. Тағы да қайда барғың келеді? Қане айт. Қайда барамыз? Мен қыдырғаннан шаршамаймын. Көрмеге барсақ жақсы болар еді. Онда көрмеге барайық. Мен үйге жеткізіп тастағаныңызға рахмет. Күте тұр. Бұлай үндемей кет бар жатқаның қалай? Саған не болған? Саған не болды деймін? Ешкімен төбелеспей қойш. Ешкімге өзің дұрғызба. Бүгін мен қорқып кеттім. Ол жайлы уайымдамай қой. Ер адамдардың арасында ондай-ондай болып тұрады. Жүнге екеуміз не осылай сөзге келісіп қаламыз. Сонда да енді төбелеспе. Жақсы. Енді олай істемеймін. Шаған шығарсыз. Көмегіңізге рахмет. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Мұнда келуші болма. Не дейсіз? Естіген жоқсың ба? Мұнда келуші болма деймін. Жақсы. Эон? Мен үйіме қонаққа келсеңші. Мені тыңдаңыз. Ұятыңыз жоқ болса да көпшіліктің арасында сәлде болсын ұялып жүргеніңіз дұрыс болар еді. Көңілсіз келдіңіз ғой. Адамдарға мерімді болайын десем де олар мені түсінбейді. Неге бұлай екен? Сізге салқын шай дайындап берейін бе? Дәте, мен немі қателік жібермеуге тырсамын. Әлі де қателік жібермеуге тырсам. Бірақ осы мінезімді неге ешкім түсінбейді? Негінді мей тұрсыз? Мен келіспейсіз бе? Мен өтірік айта алмаймын. Сонда мен өтірік айтып отырғаным ба? Мен ештең айтпай ақ қояйын. Неткен тас жүрек адамсыз. Сізге дәмді кешкі ас даярлап берейін. Тұздық қосылған қабырғаға қалай қарайсыз. Сонда мен өтірік айтып отырмын ба? Мен барып ас дайындайын.
Жаңайон. Көрерміз әлі. Эй, бұл мен. Жүнге мұрзадан бүгін көңілім қалды. Неге Чаңсуға себепсі жұдырғала жүгірген сіңген жоқпын? Не айтып тұрсың? Жүнге де Чаңсудан біраз таяқ жеп алғанын өзіңде көрдің қой. Біреуған арыма екеуде бір-бір нұрды. Бірақ төбелесті. Жүнге емес Чаңсу бірінші бастады деп ойлаймын. Әрине өз көзімен көрмеген соң анық айта алмаймын. Олай емес, Жүнге бірінші бастады. Сөзіңе сенімдісің бе? Иә, әрине сенімдімін. Айтып тұрғанын қарашы. Чаңсу неге бірінші ұрады? Не себепті? Жұдырғала жүгіретіне сөз айтқан ғой. Сол үшін міне таяқ жеп алды. Жүнге немі Чаңсуға тиісіп отырады. Чаңсу ақ көңіл. Қанша қалжыңдаса да досы болған соң көтеру керек еді. Сонда сен менімен ұрысқың келіп қоңырау соғып тұрсың ба? Солай ма? Енді екеуміз ұрсайық. Бұл сөзді мен емес өзің бірінші айттың. Ал жарайды. Енді екеуміз төбелесейік. Жақсы. Саған келейін бе? Өзің маған келесің бе? Міне керемет. Мұндайды бірінші рет көріп тұрмын. Неткен бақытсың. Үйіңде жатты қаласың. Сонда олар неге төбелесіп қалды екен? Чаңсу маған ер адамдар арасында мұндай жиі болады деп айтты. Солай ма? Жүнге де маған солай айтты. Оның айтуынша ер адамдар осындай тәсілмен өздерінің достығын көрсетеді деді. Мұндай қатыгез тәсілдің не қажеті бар? Түсіне алар емеспін. Соны айтам. Бізге қарашы, ешқандай төбелессіз бәрін шешіп алдық. Дұрыс айтасың. Қарама-қайшылықтың бәрін сөзбен шеше аламыз. Міне осылайша бәріне үлгі болып, қайшылықтарды сөзбен шешуге болатынын көрсетуіміз керек. Солай ғой. Оны қалай істейміз? Махаббат арқылы. Ей! Жи, саған айтар сөзім бар. Бәрін дұрыс түсінерсің деп ойлаймын. Не болды? Сен дүкенде жұмыс істей бересің бе? Бұл жерде жұмыс істемесем басқа қайда барам? Мен бірге жұмыс істегенге қалай қарайсың? Мен компанияда жұмыс істеймін деп шешім қабылдадым. Қытайдағы бөлімді басқарамын. Қытайда саудамыз жақсы жүріп жатыр. Ай сайын сатылымда өсіп сұраныс көбеюде. Сауданы ары қарай өсіру қолымнан келеді деп ойлаймын. Қолыңнан келеріне сенімдімін. Алғаш рет жауапты жұмысты қолға алып отырған соң жанымда бір сенімді адам болса екен деймін. Ал менің қазір сенер адам тек сенсің. Менің қолымнан ештеңе келмейді. Оның үстіне мектеп қана бітіріп ары қарай оқымадым. Оның қандай қатысы бар? Ірі компанияларда шетелде білім алып келген мамандар ғана істеу керек дегенмен, мен келіспеймін. Ең басты орында қабілет тұру керек. Егер екеміз дос болмасақ, мені бірге жұмыс істеуге шақырмас едің ғой. Иә, солай. Егер екеміз дос болмасақ, сені жақсы танымайтын едім ғой. Осы дүкендегі жұмыс арқылы мен шынайы өмірдің қандай екеніне көз жеткіздім. Мен үшін қазір ең бастысы сенімді адамның жанымда болғаны. Жұмыс косметика сатумен байланысты. Сатып алушылардың жүрегін қалай жаулап алу керектігін сен жақсы білетін шығарсың. Мұндай сенен басқа мен кімге тапсыра аламын? Солай емес пе? Мен бе? Сатып алушылардың жүрегін жаулап алу, шеберлігін уақытқа жұмыс кезінде жақсы меңгердік. Ойланып көрсем бола ма? Жүнге мырза мен Чаңсу сияқты дос болып, жұмыс барысында ұрысып қалғанымызды мен қаламаймын. Екеуміз басты қызметкер ретінде жұмыс істемейміз ғой. Екеуміздің де құқығымыз бірдей болады. Біз ер адамдардан ерекшеміз. Даудың бәрін тек сөзбен шешетін боламыз. Сонда да маған ойланатын уақыт керек. Ойланып көр. Бірақ келіспей қойма. Жерей ма? Көрерміз әлі. Бүгінгі төбелес есімнен шықпаса келісім бермейм. Ей! Келдің бе? Енді сен бар бос уақытыңды жаңа қызыңмен өткізетін болғансың ба?
Менде не шаруын бар? Жас кезінде қыдыра берсін, онда не шаруын бар? Қыдырсын. Расында да, менің онда не шаруын бар? Мен өз бөлмеме кет, мал сендер әңгімелерін жалғастыра бендер. Шаршадым. Оның жүріп жүрген қызы біздің дүкендегі сатушы. Ел жұртқа масқара болып жүрміз. Түсінесіз бе, апа? Жақсы, ол жайлы уайымдамайық қой. Келесі жол келгенде өзіңмен бірге балаларын талып келсеңші. Олар ертең Англиядан ұшып келеді. Ертең бәріміз бірге үйге келерміз. Уақытша жұмыс істеп жүрген қызбен кездесіп жүр деген рас па? Кездессем не болады екен? Түгі жоқ болса да өмірге риза, өзін бақытты сезінетін қызың сол емес пе? Есіңде сақтап қалыпсың ғой. Мен сенің анаңмын. Соңғы кездері бір түрлі болып жүргеніңді байқасамды үндемедім. Неге үндемегенімді білгім келеме, өйткені мен саған сенемін. Бірақ та енді сенімімді ақтамайтын сияқтысың. Апа, мен қазір ешкіммен де сөйлескім келмейді. Оңаша қалғым келеді. Жақсы. Жүнгей, Чаңсумен кездесіп жүрген қызың телефон нөмірін білесің бе? Жоқ, білмеймін. Онда іздеп тауып бер. Сен нағыз оңбаған адам екенсің. Сонда осы уақытқа дейін мен алдап келгенің бе? Солай ма? Қыздармен кездесіп, одан кейін айырылысып кету қиын емес. Бірақ достың орны бөлек. Сен маған әлгі кездесіп жүрген қыздардан да қымбатсың. Сені жақсы көремін деп құшақтайын ба? Айтсаң не болады екен, қане қайтала. Мен сені жақсы көрем. Сенсіз өмір сүре алмаймын де. Сен өзің байқағың келетін тұстарды ғана байқадың. Оңбаған не? Үйде екенсің ғой. Иә. Демалыс күні қызыңмен неге қыдырмайсың? Үйде отырғаннан жалыққан жоқсың ба? Жаңа ғана кездесіп келдім. Дұрыс. Юнханы ренжітпе. Бақытты етуге тырыс. Сонда мен ғана тырысуым керек пе? Неге тең ойламайсыз? Отбасы болған соң әйел адам көп қиналады. Сондықтан да осындай тәуелсіз кезде көп қыдырып, күліп ойнап, жастық шақтың қызығын көру керек. Солай ма? Иә. Юнхан маған бір көргеннен ұнады. Екеуің өте жақсы жұпсыңдар. Бірге болсаңдар, бақытты боласыңдар. Ол уақытша жұмыс істейді. Сонда да маған лайықты деп ойлайсыз ба сонда? Онда тұрған не бар? Қандай жұмыс істесе де ақша тауып өзін асырап жүр. Ұлыңыз жақсы жерде жұмыс істеген соң жобада лайықты болғанын қаламайсыз ба? Оны кім ойлап тапқан? Сонда кім болу керек? Дәрігер, заңгер? Жоқ, керек емес. Ең бастысы бір-біріңді жақсы түсініп, жақсы көріп тұрсаңдар болды ғой. Мен біреудің қызметшісімін, одан ұялмаймын. Ең бастысы ешкімге тәуелді болмай отырғаным. Махаббатты ақшамен есептей алмайсың. Өмір бойы жоқшылықты көріп келе жатсаңыз да ештеңе үйренбеген екенсіз. Қателесесің ұлым. Жоқшылықтан мен көп нәрсе үйрендім. Жоқшылықта өмір сүрсем де бақытты болуды үйрендім. Ең бастысы осы. Білем.
Апа, сізді түсіне алатын шығарым, бірақ әкемді түсіне алмайым. Ол ер азамат қой, ешбір қиындыққа қарамастан тек алға ұмтылу керек емес пе? Сен әлі жассың, ондайды әлі түсіне алмайсың. Сонда енді ешкімнің кінәсі жоқ болып, әкең кінәлі болды ма? Не болды? Әкеңнің қолынан бай болу келмеді. Жүрегі жұмсақ, ақ көңіл адам болған үшін әкең кінәлі емес. Әкеңдей жақсы адам жоқ шығар бұл дүниеде. Жақсы. Кеше сені бір адам іздеп келді, есім қатын қалдырып кетті. Сені өз компаниясына жұмысқа шақырғысы келетінін айтты. Бірақ ол адам маған мүлде ұнаған жоқ. Неге? Әңгімесін өтірік айтудан бастады. Басында сыныптасым деп үйге кіріп алып, кейін жұмысқа шақыруға келгенін айтты. Маған намадылым. Абай бол. Бастан бастап өтірік айтқан адам одан әрі өтірік айтқанды жалғастыра береді. Түй, мұрза, енді сен жұмысқа келмей қойсаң да болады екен. Жолың болып жүр екен. Юй, мұрза, сенің жақын досың енді Тэжин Групп президентінің қызы. Сен білдің емес пе? Тэжин Групп төрағасының қызымен кездесіп жүр екенсің. Ол қыз бізде уақытша қызметкер екен ғой. Сен оның кім екенін обасына біліп кездескен шығарсың. Менде шаруаң болмасын. Абай бол. Сені уайымдаған соң дос ретінде айтып тұрмын. Жаңағаны екеулерің туралы біреу сұрастырып кетті. Мен де қарап тұрмадым, бәрін айтып бердім. Сенің қандай қауіпті екеніңді де айттым. Шығып қалдың ба? Жоқ, мен ертегері билет алып сені күттім. Жақсы. Крейг. Мына сурет маған ұқсайтын сияқты. Сен қалай ойлайсың? Жоқ. Келесі аптадан бастап компанияда жұмыс істеймін. Енді қолың мүлдем босамайды екен ғой. Жұмысым көп болса да сенімен кездесуге уақыт табам. Иә, әрине. Чаңсун, мен достастың ба? Бәрі тез ұмытылып кетпейді ғой. Неге төбелесіп қалдыңдар? Чаңсу хабарласып тұр. Сол жайлы сөйлесіп отырғанымызды біліп қойғандай. Тыңдап тұрмын. Сен қазір қайдасың? Жұмгеймен біргемін. Жақсы. Жай хабарластың ба? Сенімен сөйлесетін бір әңгіме бар. Кейінірек хабарласам. Сөйлесетін әңгіме бар дейді. Денес табылмаса да тір деп ойлайсың ба? Тір кезінде басымызды ауыртушы еді. Енді өлсе де қинауын тоқтатпаған не деген оңбаған бала болды. Ух!
Егер қаза болды деп жарияласам, онда артынан қалған мұрам мүлігіне салықтым көбейіп кетеді. Тас жүрек. Ішіп алғансың ба? Ұялмай бөтергені құшақтап жүретін болыпсың ғой. Жан оншик, сен жыладың ба? Жыладың ба? Не айтып тұрсың өзі? Ұлымнан айырылдым деп жыладың ба? Мен адам емесім бе? Жалғыз ұлымнан айырылып отырғанда қалайша жыламайын. Әрине мен де жыладым. Жоқ, сен жылаған жоқсың. Қолынан ештеңе келмеген соң өліп қалды екенің әлі есімде. Енді міне салықтан қашу үшін ұлыңды қайта тірілтіп отырсың. Жетер енді. Шыдамым таусылды. Қашанға дейін осылай жүре бермексің. Болды. Доғар. Шынайылыққа төз алмаған соң ішем. Төз алмаймын. Тір адам тіршілігін жалғастыру керек. Тым болмаса хейін үшін. Өтірік сөйлемей қой. Хейіннің болашағын ойладың дегенге сенбеймін. Сен үшін ең маңызды орныңды сақтап қалу. Басқа ешкімді ойламайсың. Енді қалай ойламаймын? Осы орында сақтап қалғанның арқасында шалқып өмір сүріп жатырсыңдар. Ажырасайық. Не дейсің? Ажырасайық. Сен де адаммен бірге өмір сүре алмаймын. Осы уақытқа дейін қанша шыдап келсем дегенді шыдай алмаймын. Тіпті сені жек көруден де шаршадым. Сені жек көруден де шаршадым. Құжаттарға Юн мырза қол қою керек. Қазір кеңсесінде жоқ екен. Сен қойғызып берші, өтінем. Жақсы. Жақсы. Сіз терген нөмір жойылған. Терген нөміріңізді тексеріп, қайта теріп көріңіз. Сіз терген нөмір жойылған. Терген нөміріңізді тексеріп, қайта теріп көріңіз. Чаңсу өзіңде ме? Иә. Менің келгенімді айтыңыз. Қазір. Келдің бе? Иә. Мына құжаттарға сенің қолың керек екен. Қолыңды қойып берші. Жөнге, білесің бе? Сен бөлім басшысың. Ал мен бас директормын. Тікелей өзіме осы құжаттарда келгенін тіптен ақылға қонбайды. Бұрын арамызда болмаса да осы күннен бастап, дәрежелі ерекшеліктерімізді сақтап қарым-қатынас жасайық. Солай дұрыс емес пе? Осы жол құжаттарға қол қоям. Неге үндемей тұрсың? Саған қалай жауап беруім керек? Дос ретінде ме, әлде қызметкер ретінде ме?
Дос ретінде. Мен расында да сенің досыңмың ба? Жақсы. Жұмысыңа бара бер. Сен әлі де мен түсінбеген екенсің. Не себепті ашыланып жүргеніңді білем. Өйткені, менің сен сияқты тең дәрежеде болып кетуімнен қорқасың. Міне осы себепті саған айтпай келдім. Сенің мінезіңді жақсы білген соң жасырдым. Чаңсу, мен сені жақсы білем. Осыған дейін маған дос ретінде жақсы екеніңді айта бергенің өз-өзіңе сенімсіз болғандықтан. Бәрі осылай боларын біліп едім. Ю Чаңсу, сен әлі де есеймеген екенсің. Солай емес пе? Сізге қызметкер ретінде айтайын. Осы күннен бастап көмекшіме барлық құжаттарды өз жеткізсін деп айтам. Айтып кеткенін қараш. Сеніме. Фильмді қазақ тіліне аударған Астана телеарнасы.